Елдегі жаңалықтар. Қызылорда қаласында тұрмыстық қалдықтарды қайта өңдеп, кәдеге жарататын кәсіпорын іске қосылады. Бұл ауқымды жобаны Еуропалық қайта құру және даму банкі қаржыландырады. Нақтысын айтқанда, 3,16 миллиард теңге көлемінде қаржы құймақ. Осыған орай облыс әкімдігі мен Еуропалық қайта құру және даму банкі тиісті меморандумға қол қойды. Әлемнің дамыған елдері экологиялық мәселені бірінші орынға қоятыны хақ. Қазақстанда жасыл энергияны жандандыруға талпынуда. Бұл бастамаға Қызылорда облысы өзінше үлес қосып келеді. Енді келер жылы өңірде тұрмыстық қалдықтарды өңдейтін кешен құрылысы басталады. Осы мақсатқа Еуропалық қайта құру және даму банкі 3,16 миллиард теңге қаржы салады және несие 13 жыл мерзімге жеңілдетілген тәртіппен беріліп отыр. Осыған орай тиісті меморандумға қол қойылды. Жасыл экономиканы дамыту Қазақстандағы басым бағыттардың бірі. Соның бір саласы ретінде тұрмыстық қатты қалдықтарды өңдеу және оны кәдеге жарату ісі. Біз осы ретте Қызылорда облысында маңызды жобаны жүзеге асырмақпыз. Тұрмыстық қалдықтарды өңдеуге озық технологияны қолданатын боламыз. Жаңа кешен құрылысына мыналар кіреді. Қалдықтарды механикалық, биологиялық өңдеу кешені, жаңа санитарлық қоқыс полигонының құрылысы, қолданыстағы полигон жұмысын тоқтату және жабдықтарды сатып алу. Соңғы жылдардың көлемінде біздің қаламызға 60 миллиард теңгенің көлемінде осындай жобаны қаржыландырып жатыр. Және де бұл жобаның жүзеге асуына облыс әкімі Қырымбек Елеуов де толық өзінің жан-жақты қолдауларын көрсетіп жатыр. Осылайша Қызылордада тонналап төгіліп жатқан тұрмыстық қалдықтар келер жылдан бастап кәдеге жаратылмақ. Оның үстіне жаңадан жұмыс орындары ашылады. Айта кету керек, Сыр елінде бүгінде Еуропалық қайта құру және даму банкімен жалпы құны 60 миллиард теңге болатын 8 жоба іске асырылып жатыр.